Құрылыс саласына қажет материалдарды әзірлейтін единство жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 20-ға жуық келіншек еңбек етеді. Соның үшеуі машинист. Ерлерге тән ауыр жұмысты абыроймен атқарып жүргендердің бірі 59 жастағы Фарғана Сафарғалиева. 8 метр биіктікте аспалы кранды бағындырған маман мен әріптесім Майгүл Сейілбек танысып қайтты. Фархана Сафарғалиева темір-бетон өнімдерді шығаратын кәсіпорынға алғаш келгенінде небәрі 20 жастағы бой жеткен еді. Соған қарамастан аспалы кранның тілін тауып, ұжымға тез сінісіп кетті. Кейіпкеріміздің сөзінше, ер адамға тән мамандықты таңдауда бекер емес. Бала кезінен өжет болған ол, мектеп бітірісімен пайдалы іспен айналысқысы келіп, біраз ізденеді. Осылайша үй құрылысына қажет заттарды дайындауды үйренгісі келеді. Кейін Петропавл техникалық училищесіне краншы мамандығына оқуға. Мне нравится. Училищеден кейін мен бұл жерде 4 жылға жоқ жұмыс істедім. Кейін тұрмыс құрып, ана атандым. Декреттік демалыстан шыққан кезімде құрылыс алаңдарында еңбектендім. Алайда бар ойым аспалы кранда болды. Осылайша осы жерге қайтып оралдым. Өңірдегі ірі кәсіпорындардың бірі темір-бетон бұйымдарын шығаратын зауытта Фархана Әнуарбекқызы 20 жылдан бері еңбектеніп келеді. Таңғы сағат 8-де сүйікті жұмыс орнына келіп, ең алдымен кранды қосады. Түрлі құрылыс материалдарын бір цехтан екінші цехқа тасымалдайды. Не болмаса орнатады. Здесь очень тяжелая работа, очень тяжелая. Мұндай жұмыста ең бастысы мұқият болу керек, сонымен қатар салқын қандылық танытып, өзіне жүктелген міндетті абыроймен атқару қажет. Мен өз жұмысымды қатты сүйемін. Әрине, әйел баласына тым қиын деп біреу айтуы мүмкін, бірақ соған қарамастан кез келген ауыртпалықты көтере алатыныма сенімдімін. Маман 20 жыл ішінде көптеген жас ұрпақты тәрбиелеп, қиын жұмыстың қыр-сырына үйретті. В данной работе она показала себя прекрасным профессионалом. Фархана Әнуарбек қызы білікті маман, өндіріске келген жастар үшін жақсы тәлімгер. Ұжымда ол лайықты құрметке ие. Бұл жұмыс ер адамға тән, бірақ соған қарамастан ол өз міндетін кәсіби және сапалы орындайды. Фархана Сафарғалиева мұнымен қоса ардақты жар, аяулы ана, асыл әже. Құрылыс саласына ғұмырының 40 жылын арнаған краншы ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай. Былтыр 3-ші дәрежелі еңбек даңқы орденімен де марапатталды. Майгүл Сейілбек, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.